Алтасына зардап шеккен өңірлердегі үйлердің құрылысы жылыту маусымына дейін аяқталады. Өнеркәсіп және құрылыс министрі Қаныш Арлыбаев осылай деді. Жалпы құрылыстың 80% осы айдың соңына дейін бітпек. Кей нысандарда ғана ішкі жұмыстар қыркүйек айының ортасына дейін жалғасуы мүмкін. Суық түскен уақытта ешкім далада қалмақ емес. Дәл қазір Батыс Қазақстан облысында 775 үй салынып жатыр. Ақмолада 331, Ақтөбеде 504, ал Атырауда 100 үйдің құрылысы жүріп жатыр.